Ал шетелдік инвесторлар Қытай нарығын тастап кетіп жатыр. Бұл ақпаратты осы елдің бақ өкілдері таратты. Мәліметке сүйенсек, салықтық жеңілдіктердің төмендеп кетуімен жұмыс күшінің қымбаттауы себеп болған. Нәтижесінде көптеген кәсіпорын бизнесін Азияның өзге де дамушы елдеріне ауыстырып жатыр. Америка Қытай сауда палатасының 500-ге жуық мүшесінің 4-тен 1 бөлігі аспан асты еліндегі бизнесін жауып немесе жақын уақытта тоқтатуға дайын отыр. Мәселен, қаңтарда әлем бойынша компьютерге арналған қатты диск шығаратын Seagate компаниясы Сучжоу қаласындағы өндіріс орнын жапты. Онда 2000-ға жуық қытайлық жұмыс істейтін еді. Кейін белгілі болғандай Sony, Panasonic, L'Oreal мен Microsoft компаниясы да аспан асты елінен кеткен.